Өнер қалық тарихының шежіресі. Биылғы мерейлі отбасы ұлттық байқауының Ақмола облысы бойынша жеңімпазы Бөжен әулеті де ынтымағы жарасқан өнерлі отбасы. Олар 1991 жылы Моңғолиядағы бай өлкеден атамекенге қоныс аударған. Отағасы Құрметбек Бөжен қазақтың қанына сіңген төл өнерін насихаттап жүрген күйші. Жұбайы Гүлмайра Моңқай он саусағынан өнер төгілген шебер. 1987 жылы мына кісіменен бірге отасып өмір сүріп келе жатырмыз. Өзіміздің жаңағы 5 баламыз бар. Сосын кейін міне азынаулақ немерелер шөбере сүйігі таяп жүрміз деген сықылды. Мен енді алғашқы жұмысты сол Байынөлгей аймағының үлкен музыкалық драма театры болған қазірде істейді. Сонда сол жерде сайлис примаштан бастап істедім. Сонан ауылда жаңағы мектептің музыка пәні мұғалым болды. Осында келгенде жаңағы мәдениет үйіне жұмысқа орналастым. Музыка мектебінде сабақ бердім. Енді сонда жаңағы істей жүріп алғаш сол оркестр құрдым Осақкөлде. Сонан артын сол баладар елжеткенен кейін жанұялық ансамбль деген ансамблым бар. Осы ансамблда талай додаларға қатыстық, жарыстарға қатыстық. Осыдарда мен де өнерлі шаңырақ, бақытты шаңырақ дегендерден алғашқы орындарын иеленіп бәйгеге жүрдім. Мен өзім сызуды сол 12 жасымнан бастап сыздым. Өзі анам ондай ойыл сызбайтын, бір жеңгеміз бар еді, керемет ойыл сызатын. Сол кісіге еліктеп ылғи жанынан кетпейтінмін. Солай үйрендім, өзім еңбек пәнінен сабақ беремін. Осы Ақкөлдің өзінде жұмыс жасағаныма 23 жыл болды. Құрметбек Бөженнің Торғұлын, Қыршын кеткен боздақтар, Сағыныш сынды күйлері бар. Ол Ақкөлде алғаш домбыра сыныбын ашып, көптеген шәкірт тәрбиелеген ұстаз. Балаларға да, немерелерге де ақын үлкейгендеріне үйретіп келе жатырмын. Осы 98 жылдан бері қарай істегенде талай шәкірттер кетті, оны енді санын да санап отырғанымыз жоқ, білмейміз. Үлкен үлкен жарыстарға қатысты. Венециядан бірінші орын алып келді, екі балам, екі оқушым. Кореяға барып бірінші орын алып келді, бір оқушым деген сықылды. Сонан кейін осы республика, облыстық, аудандық байқауларда топ жарған талай оқушым бар. 1978 жылдан бері бірге жүрміз, сол жерден бері таныспыз. Екеуміз Моңғол армиясында бірге әскери қызметімізді атқардық. 2000-дай Моңғолдың ішінде 70-дай қазақ болдық. Соның көшбасшысы осы Құрметбек деген Моңғолдан Бияма деген жігітке 10 домбыра істетіп, жігіттерді жинады. Қазақ жігіттерінің домбыра білмейтіндеріне домбыра үйретіп, сол жерде оркестр құрды домбыраны. Осы Ақкөлдің домбыра шертетін баласының бәріне сол Құрметбектің арқасы Құрметбек үйретті деп айта аламын. Менің алғашқы ұстазым Құрметбек ағайдың арқасында өз жолымды тауып, Астанадан Шабыт университетін бітіріп, мектебіме оқытушы ретінде оралдым. Құрметбек ағайдың біліміне, талантына әрқашан таң қалатынмын. Өйткені ол кісі тек жақсы мұғалім ғана емес, мықты орындаушы, композитор, барлық оқушылар үшін үлгі тұтар адам. Құрметбек пен Гүлмайра 5 ұлды өмірге келіп тәрбиелеп өсірген. Балаларының тұңғышы Нұрғиса мен кенжесі Бауыржан әке жолын қуып күйшілік өнерді таңдаған. Ал жоламанның бойына анасынан қол өнер дарып, ол мүсінші зергер мамандығын тәмамдаған. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді. Әке жолын қуып, осы өнер саласында қазіргі уақытта Астана қаласында екінші өнер мектебінде домбырадан сабақ беріп жүрмін. Қазақта тағы бір сөз бар ғой, қан тартпай қоймайды деп. Атам ұстап алған кісі екен, темір соққан, ұсталықпен айналысқан, бәлкім сол кісінің қаны ма, қол өнер жағына икемірек болып, сол қол өнер жағын оқыдым. Астана қаласында Қазақ ұлттық өнер университетінде осы мүсін мамандығын бітірдім.
Мүсін мамандығын оқып жүріп, қосымша зергерлік мамандығын оқыдым. Қазіргі таңда осы екі мамандықта алып келе жатырмын. Мен үйдің кенжесі болғаннан кейін осы әкемнің жолын қуып, композитор болғым келеді, мықты ұстаз болғым келеді. Және де осы домбыраны ары қарай жалғастырып, інілеріме бұйырса келесі ұрпаққа дәріптеп, үйретіп, жалғастырып кеткім келеді. Отбасының төрт келіні бар. Оның үшеуінің есімі Жансая, ал төртіншісі Наурызгүл. Олар да өнерден алыс емес. Абысындар тату болып, әулеттің көркін келтіріп отыр. Алмаштың гүліндей ау, кекеметтің түріндей ау. Өтіп дәурен бара жатыр, сізбен бізге білінбей ау. Мен өте бір киелі әулеттің келіні болып түстім. Себебі бұл әулетте барлығы тегінен өнерлі, барлығына күй дарыған, ән дарыған. Сондықтан да осы әулетке келін болып түскеніме мен өте разымын. Ата енемізден көрген тәрбиеміз өте көп деп айта аламын. Енеміздің көп деген үйреткен нәрселері болды бізге. Енді жас келін біз, іштеңені енді бірін білсек, бірін білмейміз дегендей, соның барлығын миымызға тоқып, үйретіп, білмеген жеріміздің барлығын айтып отырады. Ұрпақтарымызда бала күннен домбыраның үнін құлақтарына сіңіріп өсіп келе жатыр. Сол себепті де балаларымыз да өнерге жақын, біз де өнер отбасында өскендіктен жалпы қазақтың киелі өнерін дәріптеп, қазақтың киелі мұрасын ұрпақтан ұрпаққа жеткізу ол біздің парызымыз деп ойлаймыз. Бөжен отбасын шағын ұлт аспаптар оркестрі деуге толық негіз бар. Халық аспаптарының сырлы үні шаттығы мол шаңырақтан ешқашан үзілген емес. Бөжен Құрметбек ағамыз енді өзі ұлағатты ұл тәрбиелеген асқартаудай әке ғана емес, ұлт ұрпағын ұлт жолында тәрбиелеген ұлағатты ұстаз. Осы жағынан да айта кетуімізге болады. Ауданымыздың мәдениетінде дәстүрлі өнерді, әсіресе домбыра жағын, оркестр жағын алып келіп, керемет бір деңгейге көтеріп атқан осы Бөжен Құрметбек ағамыз болатын. Қаншама жылдар бұрын ауданымызда алғаш домбыра сыныбын ашып, ұлт ұрпағына домбыра ұстатып, Ақкөлдің балаларын домбыра сыныбына тәрбиелеп, қазір үлкен бір жетістіктерге жетіп, ол кісінің алғашқы шәкірттері қазір Қазақстанның түкпір-түкпірінде белгілі дәрежеде жұмыстар атқарып, белгілі дәрежелерге жетіп атыр. Отбасылық бақыттың белгілі бір жетістіктермен ғана өлшенбейтіні анық. Тәрбие талбесіктен демекші. Құрметбек пен Гүлмайра балаларына жақсы тәрбие беріп, өз істерімен үлгі болған. Ұлттық дәстүр мен өнерді ұрпағының бойына сіңіруді басты мақсат еткен. Отбасының құндылығы болу үшін бірінші үйде жаңағы тату, тәттілық, береке керек. Ер адам кішкене түздің жұмысына, әйел адам үйдің жұмысына деген сықылды. Осындай бірігіп нәрсен келісіп ынтымақпен істеп өмір сүрскенге не жетсін. Ұлттық салт дәстүрді болашақ ұрпаққа дәріптеу, насихаттау керек деп ойлаймын енді. Өсіп келе жатқан болашақ ұрпағымыз қазақша сөйлеп, қазақи ой өрнектің жаңағы құндылығын өзінің бойына сіңіріп өссе, онда ешқандай әдепсіз, сондай намыссыз ұрпақ өспейді деп ойлаймын. Бөжен отбасы үшін шаңырақтағы татулық пен берекеге бастар жол үлкеннің кішіге қамқорлығы мен кішінің үлкенге деген құрметінде жатқандай. Мұндай отбасы ұлт қазынасы, қоғам байлығы.